2021 жылға дейін жалғасатын жемісті жоба, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бүгінде Бұқараның ыстық ықыласына ие. Себебі соңғы жылдар дәл осы бағдарлама арқылы тұрақты жұмыс тауып, тұрмысын түзеген тұрғындар тізімі арта түскен. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Мемлекет ұсынған мүмкіндікті қалт жібермегендердің қатарында Маңғыстау ауданының тұрғындары да бар. Аталған бағдарлама аясында Жармыш ауылынан 30 маман, аспаз, кондитер, тігінші мамандықтары бойынша оқуларын аяқтап, сертификат иеленді. Өзіміздің үйренген азғантай болса да күнде көйлегімізді, кәжекелерімізді, нелерімізді үйреніп, байдапайымызға көп-көп рахмет айтамыз. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының басты мақсаты халықты еңбекпен қамтып, табысын молайтуға оңтайлы жағдай жасау. Сонымен қатар жеке кәсіп ашуға ниетті адамдар үшін ұтымды тұстар мен жұмыссыз ауыл тұрғындарына берер пайдасы да орасан зор. Облыс және қала аудан орталығының шалғай орналасқан ауыл елді мекендерде тұратын тұрғындарды қысқа мерзімді кәсіпті оқытумен қамтамасыз ету мақсатында көріп отырғанымыздай мобильді оқу орталықтары пилоттық режимде жүзеге асырылды. Біздің өңір бойынша Маңғыстау облысы бойынша қысқа мерзімді кәсіпті оқытумен Шалғай ауылдағы елді мекендегі тұрғындарды қысқа мерзімді кәсіпті оқытумен екі мобильдік оқу орталығы арқылы жүзеге асады. Олардың біреуі Ақтау қаласындағы Ақтау технологиялық қызмет көрсету колледжінде үш мамандық бойынша және Бейнеу ауданындағы Бейнеу политехникалық колледжінде үш мамандық бойынша жүзеге асады. 2021 жылға дейін жалғасатын жоба қазірдің өзінде көлемді көрсеткішке ие. Аталған бағдарлама бойынша 15 қарашадан бастап Бейнеу ауданының Тәжен ауылында 30 тұрғынды кәсіптік оқытумен қамтамасыз ету жалғасын таппақ. Мөлдір Әділ, Берікбол Төлепбай, Каспи Ақпарат.